Жаңалықтарымызды экономикалық шоудан бастаймыз. Бүгін таңертеңнен бері теңге құны долларға шаққанда бірнеше рет төмендеді. Тоғыздар шамасында валюта айырбастау орындарында бір ақш долларын 386 теңгеге саудаласа, сәлден кейін оның құны 395 теңгеге барды. Кейбір айырбастау орындарында тіпті 400 теңгеге жетті деген ақпарат шықты. Бұл мұнайдың әлемдік бағасының арзандауының салдары. Теңгенің құнына мұнай бағасының әсері болатынын мамандар бұған дейін де айтып келген. Азия Даму банкі елдерінің экономикасы 437 миллион доллардан қағылатын болжаған еді.